Әскери тәртіпті көзбен көріп, тіршілігін түйген азамат біршама есейеді. Бойында қан ойнаған, жүрегінің түгі бар жігіт жауапкершіліктен жалтармайды. Отан алдындағы борышты өтеу кезінде жігіттердің бойындағы еліне деген махаббатын күшейту, ата-ананың қадірін түсіндіру, өмірлік тәжірибелер жинау, қиындыққа төтеп бере білуді үйрететін үлкен мектеп. Әскер берген тәрбиені сізге ешкім бере алмайды. Ел басына күн туса қару алып, ат ойлайтын арландар керек. Өзгерумен батыл қадам жасау кез келген ер азаматтың міндеті. Олай болса, сапқа тұр да өзіңді өзгерт.